Сәлем достар, сәлем баршаңызға. Каналыма қош келіпсіздер. Бүгін сіздерге не нәрсені көрсетпекшімін. Биогумус осы удобрениесін қалай дайындайтынын көрсетем. Менде қалымда барлық видеоларды көрсетіп жүрем. Тұндырылған максичайлардың баклажкасында 1-200 мл-де су бар. Сол тұндырылған суға, алдын ала 2-3 күн тұндырылған, 3-4 күн тұндырылған суға биогумусты қалай өлшейміз. Осындай үйлеріңізде балалардың сироптарын өлшейтін колпачоктар болса, өткен биогумустар өлшеусіз колпачокпен жүреді. Соның өлшейтін 10 мл-лігі, 5 мл-лігі бар. Осындай колпачоктар алып алыңыздар. Енді мына жерде бізде декоративный, яғни комнатный цветі үй гүлдеріне бір рет, 2 айда бір рет деп тұр. 10 мл биогумусты 1 литр суға құй деп тұр ғой. Енді біз 1-200 болғаннан кейін 15 миллилитр биогумусты қалай дайындауын көрсетейін деп жатырмын. Міне 5 миллилитр біреу алып құямын. Міне 10. 10-ды 1 литрға деді ғой. Біз 15 құямыз. Өткені бізде бұл 1-200 миллилитр максичайдың бұл баклажкасы. Сонда миллилитрдің барлығына қараймыз. Мен колпачогын қайтадан бетін жауып қоямын. Ыңғайлы болғаны осыны арнап қойған. Сөйтіп өлшенетін колпачоктарды алсаңыздар болады. Крышкасын жауып, әбден араластырып аласыздар. Астын үстіне, үстін астына. Бұл суарылатынды айтып жатырмын мен. Обычный кәдімгі жақсы өсіп тұрған гүлдеріңізді биогумуспен суарған кезде міне түсі осындайға ену керек. Тағы да 5 мл құйсаңыздар болады, бірақ мен айына 2 рет қолданып жатқаннан 2 айда 1 рет емес, осындай солғын күйінше қолданамын. Өстіп, кез келген гүлдеріңізге құя берсеңіздер болады. Биогумустың дайындалуы барлығы осы, және де бұлар калий мен өте күшті витаминный болғандықтан тамырлатуға күшті көмектеседі. Тура осы дайындалу әдісімен айына 2 рет гүл ішетін гүлдеріңіз болса, тамыры шыға алмай жатқан болса, тура осындай ақшыл концентраттарды дайындап, айына 2 рет берсеңіздер болады. Үстіне тағы 5 мл, 10 мл-дей құйып дайындап, қоюлау қылып берсеңіздер болады. Ол кезде 2 айда 1 рет бересіздер. Биогумустың дайындалу тәсілі осы. Осы тәсілмен дайындап, гүлдеріңізді суара берсеңіздер, тамырларын прям 1 айда күшті шығаратын болады. Келесі видеода кездескенше, қош сау, саламатта болыңыздар.